Саламатсыңдар ма балалар? Бүгін біз арифметикалық квадрат түбірінің қасиеттеріне төмендегі есептерді қарастырамыз. Соның біріншісі 3-те 13-тің біріншісі бізде. Бұл жерде не істейміз? Алдымен мына 0,125 дегенді біз бөлшек түрінде жазып алсақ. 100-ден 25 деп бір түбірдің астына алдым. Көбейту 75 дегеніміз ол қандай сандардың көбейтіндісі? Ол 25 пен 5-тің көбейтіндісі ғой. 25 пен 3-тің. Сондықтан екеуін бөлек-бөлек алдым міне. Көбейту 48 деген ол 16 мен 3-тің көбейтіндісі. Сондықтан екеуін бөлек-бөлек түбірге алдым. Енді осы жерде бізде мынау бізде екінші қасиет бойынша бөлек-бөлек түбірге аламыз. Алымында 25 бөлімінде 100 деп көбейту. Мына жерде 25-тен бізде неше шығады? 5 шығады. Көбейту 16-дан бізде 4 шығады. Көбейту ар жағында бізде не қалды? Мына түбір асты 3 пен мына түбір асты 3-ті бір түбірдің астына алсам, ол 3-тің квадраты болады да, одан да бізде түбірден 3 шыға келеді екен. Сонымен алымында мына 25-тен бізде 5 шығады, бөлімінде 100-ден бізде 10 шығады. Көбейту 5, көбейту 4, көбейту 3 бар. Бұнда 5 пен 10-ды қысқартамыз, бұнда 2, 2 мен 4-ті қысқартамыз, бұнда 2. Сонда бізде жауабы тең 5, 2, 3-тің көбейтіндісі бізде 30-ға тең екен. Ал енді екіншісін қарастырамыз. Түбірдің астында 2, көбейтілген квадрат түбірдің астында 56, көбейтілген түбірдің астында 7 бар екен бізде. Тең. Енді біз қалай жаза аламыз? Бұл жерде түбір асты 2 дегенді еш қалай жаза алмаймыз. Ол жай сан. Ал 56 дегенді біз не деп жаза аламыз? 56 деген санды мен былай жазамын. 4 көбейтілген 14 немесе 7 көбейтілген 2 деп осы 3 санның көбейтіндісі түрінде жазып алсам, қараңдар, 4-ті 7-ге бөлем 28, 28-ді 2-ге бөлем 56 шығып тұр. Және көбейту бізде түбір астында 7 бар. Енді бірінші қасиет бойынша бөлек-бөлек түбірді біз бір түбірдің астына ала аламыз. Дәл сол сияқты мен не істеймін? Мына 2 мен 2 ол бір түбірдің астына жазсақ, бізде 2-нің квадраты болады. Көбейтілген мына 4-ті бөлек түбірге алатын болсам, ол да 2-нің квадраты болады. Көбейту мына 7 мен 7-ні бір түбірдің астына салсам, ол 7-нің квадраты болады. Сонда осылардың барлығынан бізде неше шығады? 2 көбейту 2 көбейту 7 шығады. Неге? Өйткені мына квадрат түбір квадрат пен түбір квадрат пен түбір қысқарады. Сонда 2 2 7 ол бізде нешеге тең? 2-ге көбейтеміз 4, 4 7-ге көбейтеміз 28-ге тең болады екен. Келесі 3-те 14-ні есептің біріншісін көрсетемін. Қараймыз, 5 түбірдің астында 7. Көбейту жақшаның ішінде минус түбір астында 7. Бұл жерде мына минус түбірдің ішінде тұрған жоқ, сондықтан оны не істей салуға болады? Сыртына шығара салуға болады. Минусты алдына шығарамыз. Сонда 5 түбірдің астында 7 көбейтілген түбірдің астында 7 болып жазылады. Ары қарай бірінші қасиет бойынша бөлек-бөлек түбірді біз бір түбірдің астына алуымызға болады ғой. Сонда ол 7-нің квадраты болып жазылады. 7 көбейту 7. Сонда квадрат пен түбір қысқарады. Бізде минус 5 көбейтілген 7 ол бізде тең екен 35-ке. Тура осылай екіншісінде шығаруымыз керек. Екіншісін емес, үшіншісін көрсетейін. Так, үшіншісінде бізге қалай? 5 түбір астында 49 көбейту минус түбір астында 7-нің квадраты. Бұл жерде қараймыз, 5-тің өзін жаза аламыз, өйткені 5 бөлек тұр. Ал түбір асты 49-дан бізде ол қандай да бір санның квадраты, сондықтан ол түбірден шығады. Квадрат түбірден 7 болып шығады. Көбейту мына квадраттың ішінде бізде минус та бар, өйткені ол жақшаның ішінде тұр. Сондықтан бұл минусымыз бізде плюс болып кетеді. Ал мына түбір асты 7 мен мына квадрат қысқарады, одан жай ғана 7 шығады. Сонда бізде мынадай жауап шығады екен. 5 көбейту 7 көбейту 7. Ол дегеніміз жауабымыз 245 болады екен. Тура осылай қалғандарын аяқтаймыз. Келесі есеп 3-те 19. Бұл жерде есептеу керек. Алдымен мен не істесем? Мына ішінде тұрған мыналарды мәнін тауып алсам. Түбір асты 3-тің квадраты деп тұр ғой. Ал мына квадрат пен түбір қысқарады, одан неше шығады? Сонда бізде 3 шығады. И оның сыртында бізде 3 дәрежеміз бар. Сонда 3-тің 3 дәрежесі ол бізде нешеге тең? 27-ге тең екен. Ал екіншісін қарап көрейік. Осы жерде екіншісінде минус таңбаларымыз бар екен. Минус
түбір астында 2-нің квадраты және сыртында куб бар. Мына минус, мына квадраттың астындағы жақшада тұрғандықтан біз оны қарастырмасақ та болады. Өйткені теріс санның квадраты оң санды береді ғой. Сондықтан квадратпен түбір қысқарады, ол жерде бізде 2 шығады. Бірақ ол мына минуспен қалай болады? Бәрібір мен мына минусты жаздым. Ал мына жақшаның ішінен бізде квадратпен түбір қысқарды, одан тек 2 шығады. Мына минусты шығармаймыз. 2 шығады. Кей оның кубы. Ал тақ дәрежеден бізде теріс сан шығады. Теріс санның тақ дәрежесі ол бәрібір теріс сан болады. Минус 2-ні өз-өзіне 3 рет көбейтсек, ол бізде минус 8-ге тең болады. Тура осылай қалғанын есептейміз. Келесі 3-те 20-шы есеп. Так, біріншісін қараймыз. Бұл да тура сол есеп, жай ғана есептеу. 0,1-ді біз көбейтуіміз керек. Түбірінің астында 23,104-ге. Бұл жерде кестені пайдаланып дейді. Яғни біз не істеуіміз керек? Мынаның барлығы қандай да бір санның квадраты деген сөз ғой. Сондықтан 0,1 көбейту 23,104 дегеніміз ол бізде 4,8-дің квадратына тең деп жазып алайық. Сонда квадратпен түбір қысқарады. Бізде сонда 0,1 көбейту 4,8. Ол екеуін көбейтетін болсақ 0,148-ге тең болады екен. Келесі екінші есепті қарастырамыз. Бұл жерде бізде минус 0,2 көбейтілген. Мынауымыз бізде 7,84 деген ол қандай санның квадраты? Ол бізде 2,8-дің квадратына тең. Минус 3,1 көбейтілген. Мынау да бір қандай да бір санның квадраты, яғни 3,3-тің квадраты екен. Сонда мына квадратпен түбір қысқарып кетеді. Бізде қанша шығады? Минус 0,2 көбейтілген 2,8 және минус 3,1 көбейтілген 3,3. Ары қарай осыны есептейміз. 0,12-ні 2,8-ге көбейтетін болсақ, минус 0,156 шығады. Азайту, мына 3-пен 3,3-ті қысқартсақ 1,1 шығады, яғни минус 1,1. Ал таңбалары бірдей болса оларды қосамыз, сол таңбаны қалдырамыз. Сонда бізде 1,166 шығады екен жауабы. Ал жаңағы қалғандарын өздерің орындайсыңдар. 3-ші, 4-шісін. Енді мен 3-те 21-ші есепті көрсетемін. Қараймыз, иә. Минус x тең нешеге дейді? 7-ге дейді. Яғни осы жерде бізге теңдік тура теңдікке айналдыратын x айнымалысының мәндері бар ма дейді. Яғни x-ның орнына қандай да бір санды қойған кезде одан 7 шығар ма дейді. Әрине, қандай санды қоюымыз керек? Ол үшін біз түбірінің астына минус x-ның орнына біз қандай санды қоюымыз керек? Минус 49 деген санды қоюымыз керек. Минус 49-ды қойсақ, сонда бізде 7 шығады. Неге? Өйткені мына минус пен минус нені береді ол? Плюсті береді. Сонда 49 болады плюс. Ал 49-дан бізде неше шығады? 7 шығады екен. Яғни біріншісінде жауап бізде x қаншаға тең болу керек екен? Минус 49-ға тең болу керек екен. Ал енді екіншісін көрейікші, осы жерде қарайық. Минус түбірдің астындағы x тең болады дейді нешеге? 2,8-ге. Біз мына түбірдің астына қандай сан қойсақ та, иә, әрқашан оң сан болу керек. Оң сан қойсақ одан оң сан шығады. Ол мынамен қандай болып қалады? Бәрібір теріс сан болады. Ал теріс сан еш уақытта мынандай бір оң санға не болмайды, тең болмайды. Сондықтан бұл жерде x-тің ондай шешімі жоқ. Яғни былай қарастырсақ, мына минусты оң жаққа өткізіп жіберсем x тең минус 2,8 дейді. Ал бізде түбірден еш уақытта теріс сан шықпайды. Сондықтан бұл жерде шешімі жоқ болады. Тура осылай қалғандарын талдап көрсетесіңдер. Келесі 3-те 22-ші есепті қарастырамыз. Бұл жерде екеуін көрсетемін. Бізге не дейді? 7x деген өрнектің, яғни x үлкен немесе тең 0 болған жағдайда өрнектің мағынасы бола ма дейді. Яғни қараймыз, біріншісі бізде былай болады екен. 7x дейді, ал x әрқашанда үлкен немесе тең 0-ден дейді. 0-ге тең болса да болады, 0-ден үлкен сандар болса да болады дейді. Сондықтан біз осы жерге не істейміз? Кез келген оң санды қойсақ, оң сан 7-ге көбейтсек қандай да бір мәні шығады. Яғни бұл жерде бізде иә болады, иә? Иә болады.
кез келген мәнді қойсақ. Ал екіншісінде қарайықшы. Екіншісінде бізге не дейді? Минус 2x минус 4 дейді. Осы жерде бірақ бізде x қандай болу керек дейді? Үлкен болу керек. Қатаң түрде үлкен болу керек 0-ден дейді. Ал бізде мынаның ішінен әрқашан қандай сан шығу керек? Минус 2x азайтылған 4. Әрқашан үлкен немесе тең неден болу керек? 0-ден болу керек дейді. Осы жерде осы теңсіздікті шешсек, бізде минус 2x үлкен немесе тең неден 4-тен. Осы жерде x енді бізде минус 2-ке бөлген кезде теңсіздік белгісі ауса, 4-ті минус 2-ке бөлсек, минус 2 шығады. Яғни қараймыз, е? Мына жерге бізде өрнектің мағынасы болу үшін мына координаталық түзуді алайықшы. Осы координаталық түзуде мына бас нүктеміз болсын. Осының сол жағында бізде қандай сан бар? Минус 2 деген сан бар. Содан бастап мына жақтағы кіші санның барлығын қойсақ дейді, шешімі болады дейді. Ал бізге айтады, мынаны қойсаңдар шешімі бола ма деп сұрақ қойып тұр. Яғни 0-ден үлкен жағындағы сандарды қойсаңдар, әрине болмайды. Ол үшін не істеу керек? Осы жерде кез келген санды алып көруге болады мына аралықта. Мысалы, мына жерде 1-ді алайын, x-ның орнына 1-ді қояйын. 1-ді 2-ге бөлдім. Минус 2, минус 2-ке минус 4, ол минус 6 болады. Сонда түбірдің астында бізде минус 6-дан бұның шешімі бізде болмайды. Яғни 2-ні қойсақ та дәл солай болады. 2-ні минус 2-ке бөлдім. Минус 4, минус 4 пен минус 4, ол бізде минус 8-ді береді. Ол да бізде шешімі болмайды. Сондықтан мына жерде жоқ. Жоқ, болмайды деп жазамыз. Қалғанын осыған қарап өздерің орындаңдар. Тексеріп көріңдер сандарды қойып.